Құрметті студенттер, сіздерге тіс жегі және тістің қатты тіндерінің тіс жегі емес зақымдары пәні бойынша тіс жарып шыққанға дейін туындайтын тіс жегілі емес зақымдар тақырыбында дәрісті ұсынамыз. Дәрісті оқушы терапиялық стоматология кафедрасының ассистенті Молдажан Омаржан Серікқызы. Бүгінгі дәрісті қарастыра отырып, сіздер кривке гипоплазиясы, кривке гиперплазиясы, эндемиялық флюороз диагноздарының клиникасын, яғни этиологиясын, клиникасын, диагностикасын, емделу әдістерін, әдістері туралы қарастырып, ұғымдарыңызды жетілдіретін боласыздар. Тіс жегілі емес зақымдардың жалпы жіктелуі екі топқа ажыратылып қарастырылады. Бірінші топ тіс тіндерінің фолликулярлық даму мерзімінде туындайтын тіс жегілі емес зақымдар. Бұл топқа кривке гипоплазиясы, кривке гиперплазиясы, тістердің эндемиялық флюорозы, тістердің даму және жарып шығу ақаулары, тіс түсінің өзгеруі, тістердің тұқым қуалайтын ақаулары жатады. Ал екінші топ тіс жарып шыққаннан кейін туындайтын тістің қатты тіндерінің ақаулары. Бұл ақауларға сына тәрізді ақау, кіреуке эрозиясы, тістің қатты тіндерінің аса мүжілуі, қышқылдық некроз, гиперестезия, тістің соғылуы, тістің сынуы диагноздары жатқызылады. Ең алдымен гипоплазиядан бастайтын болсақ, гипоплазия дегеніміз бұл дамып келе жатқан тістегі зат алмасу үрдісінің бұзылуы нәтижесінде туындайтын және тіс тіндерінің сандық сапалық бұзылыстарымен көрініс беретін даму ақауы. Бұл гипоплазияның этиологиялық факторлары тістің және фолликулярлық даму кезінде әсер ететін факторлар, оларға жүктілік кезіндегі әйел адамның ағзасындағы ауыр патологиялық сырқаттарын, эндокриндік сырқаттарын, жүктіліктің ауыр өтуі, яғни токсикоздың ұзаққа созылуын жатқызуға болады. Және де жүктілік кезінде антибиотиктердің көп мөлшерде ретсіз тағайындалуы осы тістердің гипоплазиялы ақаумен жарып шығуына алып келеді. Немесе және де осы гипоплазия тұрақты тістердің гипоплазиясының дамуында баланың дүниеге келгеннен кейінгі алғашқы бір жыл өмірі кезіндегі жиі және ерте уақытынан бұрын дүниеге келуі әсер етуі мүмкін. Рахит тәрізді сырқаттың балада болуы және инфекциялық сырқаттар мен осы бір жасқа дейін ауруы, антибиотиктер қабылдауы да гипоплазиялы тістердің жарып шығуына әсер етуі мүмкін. Этиологиялық себебі бойынша гипоплазияның жүйелік гипоплазия және жергілікті гипоплазия деген екі түрін ажыратады. Жүйелік гипоплазияның этиологиясы және жоғарыда айтылған жүктілік кезіндегі әйел адамның жағдайы және де дүниеге келгеннен кейін баланың алғашқы бір жыл өмірге дейінгі жағдайы, денсаулық жағдайы әсер етеді. Ал жергілікті гипоплазияның этиологиялық себебі бұл жергілікті гипоплазия мен көбінесе тұрақты тістер жетіліп шығады. Себебі тұрақты тістің бастамасы жақ сүйегінде орналасқан кезде сүт тістің түбір аймағындағы және қабыну үрдістері осы тұрақты тістің бастамасын зақымдайды. Соның салдарынан тұрақты тіс гипоплазиялы ақаумен жарып шығады. Және бұл жерде бір ғана тістің гипоплазиялы зақымдануы орын алады. Жүйелік гипоплазияның клиникасына қарай үш түрі ажыратылады. Кривке түсінің өзгеруі, кривкенің жетілмеуі және кривкенің болмауы деп. Кривке түсінің өзгеруіне тетрациклинді тістерді жатқызуға болады. Себебі бұл кезде бүкіл тіс қатарында тістің түсінің қоңыр сарғыш болып өзгеруі анықталады. Яғни тіс өзінің табиғи жылтырлығын, ақ түсін мүлдем жоғалтады. Бұның негізгі этиологиялық себебі жаңағы жүкті әйелдің және жүкті әйелдің жүктілік кезінде тетрациклинді препараттарды қабылдауы және де баланың алғашқы өмір жылында тетрациклинді антибиотиктердің тағайындалуы осы
жағдайға, ақауға алып келеді. Крюкенің жетілмеуінің төрт түрі қарастырылады. Ол дақты түрінде, эрозивті түрде, жүлгелі түрде, немесе апластикалық түрінде жетілмеуі орын алады. Бұл әр қайсына, әр түріне сәйкес, атына сәйкес, тістің беткейінде, вестибулярлы беткейінде, тілді таңдайлық беткейлерінде зақымдану ошақтары анықталады, яғни дақты түрінде крюкенің беткейінде көптеген сары қоңыр түсті дақтар анықталады, және олар симметриялы орналасады, симметриялы тістерде орналасады. Эрозивті түрінде крюкенің көптеген эрозия түрінде, яғни сопақ пішінді крюке ақаулары анықталады. Жүлгелі түрінде крюкенің және вестибулярлық беткейдің крюкесінің жүлге тәрізді көптеген зақымдану аймақтарымен сипатталады. Апластикалық түрі, бұл жерде крюкенің көп мөлшерде желініп кетуі және дентиннің жалаңаштануы орын алады. Жүйелік гипоплазияның келесі түрлері Гетчинсон тістері және Фурнье, Флюгер тістері түріндегі түрлерін ажыратамыз. Бұл жерде мән беретініміз тістердің пішініне мән береміз. Яғни Гетчинсон тістері деп, мысалы, алдыңғы тістердің жарты ай тәрізді ұяшығы бар болып жарып шығуы, және бұл тістердің мойын аймағы, тістердің мойын сауытының мойын аймағы оның және кесу қырымен салыстырғанда мөлшері үлкен болып келеді. Фурния тістері кезінде де дәл осылай, яғни алдыңғы күрек тістердің мойын аймағының пішіні, сауытының мойын аймағының пішіні кесу қырына қарағанда үлкен. Алайда Фурния тістерінің Гетчинсон тістерінен айырмашылығы жартай тәрізді және кесіндісінің кесу қырында болмауы. Жалпы гипоплазия кезінде науқастардың шағымдары осы тістің беткейінде орналасатын ақауларға байланысты эстетикалық шағымдар. Және тітіркендіргіштерден, мысалы, химиялық, температуралық тітіркендіргіштерден мазалайтын аздаған ауырсыну сезімдерімен сипатталады. Ал гипоплазияны қарау кезінде, гипоплазиялы зақым аймақтарын қарау кезінде біз анықтай аламыз. Алдыңғы, жоғарғы, алдыңғы тістерде және бірінші үлкен тістердің, төменгі алдыңғы тістердің вестибулярлық беткейлерінде және де таңдайлық беткейлерінде, тілдік беткейлерінде көптеген зақымдану ошақтары анықталады. Олар дақ түрінде болуы мүмкін, эрозиялы пішінді немесе жәнегі штрихты пішінді болуы мүмкін. Алайда олар тістің вестибулярлық беткейін толықтай қамтып, көптеген болып орналасады және де симметриялы тістерде орналасуы тән, яғни симметриялы тістерде орналасады. Неліктен орналасатындығы, бұл тістердің даму кезінде, осы симметриялы тістердің дамуы бір уақытта жүретіндіктен, этиологиялық фактор осы дамып келе жатқан тіс бастамасына бір уақытта әсер ететіндіктен, жарып шыққанда да бұл тістер осы гипоплазиялы зақыммен жарып шығатын болады. Осыған байланысты гипоплазиялы симметриялық тән екендігі не мән береміз. Сүңгілеп зерттеу кезінде бұл зақымдану ошақтардың дақ түрінде болсын, эмальдің және желінуі түрінде болсын, сүңгілеу кезінде тістің қатты тіндері жұмсаруы болмайды және сүңгілегенде қатты ақаудың қатты екендігі, тегістігі анықталады. Қосымша әдістерден метилен көгі ерітіндісін бояу қолданамыз. Бұл әдісті қолданғанда гипоплазиялы зақымдану ошақтары метилен көгі ерітіндісін сіңірмейді, яғни боялмайды. Ал басқа зерттеу әдістері, мысалы, термодиагностиканы қолданатын болсақ, электроодонтодиагностиканы, рентгендік зерттеуді қолданатын болсақ, егер гипоплазиялы зақымдану ошақтары ғана орналасатын болса тістің беткейінде, және ол эмаль деңгейінде ғана орналасатын болса,
бұл әдістердің реакциясы қалыпты болады. Гипоплазияның салыстырмалы диагностикасы тіс шегілі зақымдармен және флюороздың түрлерімен, сәйкесінше түрлерімен жүргізіледі. Флюорозбен ажырататын болсақ, флюороздың этиологиялық дамуының этиологиялық факторына аса мән береміз. Себебі флюорозды зақымдар көбінесе осы фтор мөлшері ас суында көп аймақтарда, эндемикалық аймақтарда алғашқы 4-5 жасына дейін өмір сүрген адамдарда туындайды. Флюороз бен гипоплазияның ұқсастықтары негізінен бұл зақымдану ошақтарының алдыңғы тістердің вестибулярлық бетке ең қамти орналасатын көптеген зақымдану ошақтарының симметриялы зақымдау тән болуы бұл екі диагноздың ортақ белгілері. Алайда айырмашылығы осы этиологиялық факторларында. Енді гипоплазияны тіс шегімен салыстыратын болсақ, тіс шегіге тән аймақтарда орналасады және олар көп болса 1-2 зақымдану ошақтары қалыптасады бір тістің беткейінде. Және де тіс шегі кезінде тістің қатты тіндері сүңгілеу кезінде жұмсарғандығын анықтаймыз. Және де метилен көгі ерітіндісімен бояу әдісін қолданғанда тіс шегілі зақымданулар бұл ерітіндімен боялады. Келесі тіс шегілі емес зақымданудың бір түрі тістің қатты тіндерінің гиперплазиясы. Гиперплазиясы бұл тістің жаңағы сауыттық бөлімінде гиперплазияланған жаңағы ақаулар сауыттық бөлігінде орналасуы мүмкін, сауыттың жаңағы мойын аймағында орналасуы мүмкін, түбірге жақын орналасуы мүмкін. Яғни бұл жерде тістің қатты тіндері артық түзілуіне байланысты тіс шегілі емес зақымдану. Бұл зақымдануының туындауында эпителий жасушаларының кіреуке және дентиннің даму ақауларына негізделеді бұның этиологиясы. Бұл ақауды кейде кіреуке інжулері деп те атайды, яғни кіреуке сауытта орналасқан тамшылар түрінде көрініс береді. Диаметрі 5 мм-ге дейін жетуі мүмкін. Негізгі орналасу орны, жаңа айтылғандай, сауыттың мойын аймағы болып келеді. Осы гиперплазиялы зақым түрлері құрылымына қарай 5 түрі ажыратылады. Шынайы кіреукелік, кіреуке-дентиндік, ұлтасы бар кіреуке дентин тамшылары, Родригес Понти тамшылары және дентин ішілік гиперплазия түрлері анықталады. Мысалы, бұның ішіне мән беретін болсақ, ұлтасы бар кіреуке дентин тамшыларында бұл тіс сауытында орналасқан осы тамшының ішінде өзінің жеке тіс қуысынан бөлек ұлтасы анықталады. Бұл зақымдану түрі кезінде негізгі емдеу әдісі осы тістің бетінде орналасқан аномалиялы төмпешікті, яғни тамшыны жансыздандырғаннан кейін егеп алып тастап, сауыт деңгейінде және пломбалау жүргізіледі. Ақау деңгейінде пломбалау жүргізіледі. Келесі тістердің эндемиялық флюорозы. Флюороз бұл фтор мен ағзаның жалпы улануына негізделген және фтор мөлшері жоғары ауыз суды тұтыну нәтижесінде туындайтын эндемикалық ауру. Бұл флюороздың ең ерте белгілерінің бірі осы тістердің зақымдану түрінде көрініс береді. Науқаста негізінен жалпы ауырсыну сезімдері аса мазаламайды, тек эстетикалық шағымдары осы тістің қалыпты болмауы, яғни сауытының беткейінде бор тәрізді немесе штрихты жүргелі зақымдардың көптеп орналасуы науқасты мазалайды. Анамнезінен міндетті түрде анықталады, яғни науқас 3-4 жасына дейін осы эндемиялық ошақта өмір сүргендігі, тұтынған ауыз суында немесе тұтынатын ауыз суында фтордың мөлшері қалыптыдан жоғары, яғни 1 миллиграмм литрден жоғары болуы анықталады. Және отбасының басқа мүшелерінде осы зақымдану түрлері бар жоқтығы тағы да анықталуы қажет. Себебі отбасында басқа да адамдарда осындай зақымдану
кездесуі жиі анықталады. Тістерді қарау кезінде осы жоғарғы төменгі тістердің вестибулярлық беткейінде орналасқан сосиметриялық тістерде орналасқан көптеген борлы немесе жүргілі зақымдану ошақтары анықталады. Флюороздың жіктелуі дақты түрі, борлы қатпарлы түрі, штрихты түрі, эрозивті, деструктивті түрлері ажыратылады. Бұл атаулар осы эмальдің зақымдану тереңдігіне сәйкес берілген. Флюороздың ең ауыр түрлері эрозивті, деструктивті түрлері. Себебі бұл кезде эмальдің дентинінің жалаңаштануы мен эмальдің толықтай жүруімен сипатталады. Және бұл кезде эрозивті деструктивті флюороз кезінде тістің қатты тіндерінің мүжілуі өте жылдам жүреді, және тіс тіндері өте сыңғыш болып келеді. Ал бастапқы дақты түрі, борлы қатпарлы штрихты түрі науқасты тек эстетикалық шағымдар туындатады, және де осы эмаль деңгейіндегі штрихты жүлгелі зақымдану ошақтарымен ғана сипатталады. Сүңгілеу кезінде енді науқаста ауырсыну сезімі туындамайды. Қосымша әдістерді қолданып, жаңағы диагностика жүргізуде метилен көгі ерітіндісімен боялуы анықталады ол тіндерде. Термодиагностиканы қолдану кезінде науқаста ерекше ауырсыну туындамайды. Аздаған жаңағы аскомина сезімі туындауы мүмкін. Электроодонто диагностика жүргізу кезінде дақты, штрихты, борлы, қатпарлы түрлерінде тістің реакциясы қалыпты болады, яғни тістің ұлпасының зақымдануы, қабыну үрдісі орын алмайды. Тек эрозивті, деструктивті түрлері науқасты ұзақ уақыттан бері мазалайтын болса, бұл зақымдану ұзақ уақыттан бері бар болған болса, тістің қуысында, яғни ұлпада да дегенеративті үрдістер орын алуына байланысты, ұлпада петрификаттар, дентикалдар түзілуіне байланысты ұлпаның созылмалы қабыну орын алуы мүмкін, соған сәйкес EO-ды созылмалы пульпитке тән реакцияны көрсетуі мүмкін, яғни 40, 30, 35, 40 микроампер мөлшеріндегі реакция алынуы мүмкін. Флюороздың салыстырмалы диагностикасы тіс жегімен, гипоплазиямен жүргізіледі. Тіс жегімен салыстырғанда да тағы да бұл этиологиялық себептері екі түрлі. Бұл екі диагноздың және тіс жегі көбінесе тіс жегіге тән аймақтарда орналасады, яғни тістің шайнау беткейінде, тістердің мойын аймағында және де апроксималдық беткейлерінде 1-2 зақымдану, тіс жегілі зақымдану ошақтары анықталады. Және де тіс жегілі зақымдану тіс жарып шыққаннан кейін кез келген жас аралығында туындауы мүмкін. Және сүңгілеу кезінде тіс жегілі зақымдар тістің қатты тіндерінің жұмсаруымен жүреді. Флюорозды гипоплазиямен салыстыратын болсақ, бұл екі диагноздың ұқсас жақтары көп, себебі екі жағдайда да тістің алдыңғы тістердің вестибулярлы беткейлері зақымданады, көптеген зақымдану ошақтары анықталады. Алайда бұл екі диагноздың негізгі айырмашылығы этиологиялық себептерінде. Гипоплазияның дамуы тіс жарып шыққанға дейінгі фолликулярлы даму кезеңіне әсер ететін, және жүктілік кезіндегі әйел адамның ағзасындағы және баланың алғашқы өмір бірінші жыл өміріндегі және ағзасындағы патологиялық жағдайлар әсер етеді. Ал флюороздың дамуы тікелей фтордың өте көп мөлшерде ағзаға түсуі мен ағзаның фтормен улануына негізделген. Енді гипоплазияның жалпы флюороздың емделуіне келетін болсақ, бастапқы эмаль деңгейіндегі және дақты түрінде, мысалы гипоплазияның болсын, флюороздың болсын, емделуі реминерализдеуші терапияны қолдануға негізделеді. Яғни бұл курспен жүргізілетін терапия, яғни жылына
бір жылына екі реткен дегенде жүргізілуі қажет. Бір курс 10 процедураны қамтиды. 10 процедура күнделікті немесе күн ара жүргізіледі. Бұл кезде тістің жақсылап тіс қақтарынан тазартылған тіс беткейлеріне, осы зақым аймақтарына, дақ аймақтарына аппликация түрінде кальций глюконаты препараты 10%-дық қолданылады, және оның артынша фторлы препарат қолданылады гипоплазиялық зақымданулар кезінде аппликация түрінде, ал флюороз зақымдануы кезінде фторлы препараттар аппликацияға мүлдем қолданылмайды, тек кальций глюконаты препараты аппликация препаратымен аппликация жасалынады. Яғни бұл рем терапияны қолдану арқылы осы тіс тіндеріндегі жүріп жатқан үрдісті тежеуге тоқтатуға, дамуының алдын алуға, тістің қатты тіндерінің минерализациясын жақсартуға болады. Яғни бұл процедуралар тұрақты түрде осы курсмен жүргізілген жағдайда қана оң нәтиже беретін болады. Ары қарай емалдің ендегі жаңағы ақаулар анықталғанда оларды міндетті түрде пломбалық материалдармен қалпына келтіру, яғни пломбалау, реставрация жасау қолданылады. Реставрация, енді бұл жерде егеуді жүргізу көрсеткішке байланысты, яғни немесе осы зақымданған аймақтарды тек түсін ағарту үшін арнайы абразивті пасталарды, щеткалар көмегімен қолдануға болады. Ары қарай, яғни пломбалау жүргізіледі. Енді флюороздың эрозивті, деструктивті түріне келетін болсақ, бұл түрде жоғарыда айтылғандай өте көп мөлшерде тіндердің зақымдануы орын алатындықтан, реставрация жүргізу мүмкін болмай қалатындықтан, осы рем терапияны курсын жүргізгеннен кейін тістің сауыттық бөлігін және ортопедиялық конструкциялар көмегімен қалпына келтіру шаралары жүргізіледі. Сонымен дәрісімізді қорытындылайтын болсақ, бүгінгі қарастырылған тістің жарып шығуына дейінгі этиологиялық себептерден туындайтын тіршегілі емес зақымданулардың этиологиялық факторлары әр диагнозға өзіне сәйкес соған мән береміз. Және де клиникасында да бұл аталған диагноздар бір-бірінен айырмашылықтары бар. Бұл айырмашылықтарды анықтау үшін міндетті түрде науқастың шағымдары, науқастың анамнезіне мән беріп, мұқият жинақтап, мұқият қарастыру қажет. Және де тексеру кезінде қосымша әдістердің де диагнозды нақтылауда көмектесетіндігіне мән береміз.